ән додасында баритон даусымен дүйім жұртты тамсандыра білгендердің бірі Данабек. Сахнада 6 жасынан жүрген ол ең алғаш әнші балапан сайысына қатысыпты. Одан кейін көп сайыста жүйрік атанған жігіт жайық жұлдызы байқауының жүлдесінен де дәмелі. Жәнібек ауданынан арнайы келіп, өрелі өнер көрсеткен өнерпаздың үшінші кезеңге әзірлігі аздау. Дегенмен дауыс мүмкіндігін көрсететін ән дайындап, жетекшісінің тәжірибесіне, өзінің бағына сенім артады. Ендеше сәттілік Данабек. Секрете, ты хранишь в секрете музыку мою. Обещай, что можешь, обещаю тоже, тайну сохраню. Я тайну сохраню. Тайну разгадаю музыки одной. Все откроют тайны, все откроют тайны. Голос твой любой. Мінекей, үшінші кезеңіміздің екінші айналымын Данабек пенен Ақсұлу Жұмалиева бастаған болатын. Керемет ән, керемет киім үлгісі көңілдеріңізден шықты ма? Жас келең, Мырза. Жақсы, мына киім үлгісі, мына жерде көріністер, енді барлығы көрініп тұр ғой. Мен ол, бұл біріншілеріміз әнді дауысты тыңдау, я? Енді Ақсұлу ханымды жақсы білеміз, ол кісі әншіл қағанда, енді мына көрермендерді мемен кесет шығар, бір ұшып кеткін келеді де, керемет. Дауысы, қадауы, дәл нотларды алу. Енді Данабек саған келсе, мен сенің партияңды түсінбедім. Сен не айтқың келген, түсінген жоқпын. Жалпы, сені көп нәрсе күтеміз, бірақ не айтқың келіп, бірақ партия. Солай ма? Бірақ партия үш рет қайталанды, соңында ғана тек қана іліп бір жоғары деңге көрсеттің, басқа да ештеңе көрген жоқпын, түсінбедім жалпы. Бұл Жас Келең Мырзаның ой пікірі. Бұл пікірменен Еркін Мырза, сіз келісесіз бе? Енді жалпы
Ақсылу Жұмалиева әріптесіміз, осы өңірге танымал жұлдыз әншілеріміздің бірі. Ол кісі өте сауатты әнші, ұстаз. Енді осындай ұстаздың қасында жүріп, біраз нәрсені өнерде, әнде жалпы үйрену керек еді. Бірақ енді кішкене бір дауысты кішкене жоғарғы нотаға барғанда, әсіресе мына соңғы жағына барған кезде сәл нотаға дәл түспей кішкене фальшылар болды. Ол енді барлығы да естіп отырған шығар осы жердегі мамандар. Әлде де бір дауысыңыз енді таңдай арқылы ма бір тіреліп тұр да бір жерге. Иә, вибрация беріп тұр кішкене бір сондай. Тамаққа кетіп жатыр деген сияқты. Енді осындай үлкен ұстаз апайыңыздан осындай мүмкіндік беріп тұрған кезде жақсылап бір вокальный тағы да бір ашылып алуың керек еді. Бірақ енді сенің дауысың бар, өте ерекше дауыстың иесісің. Сондай көп әншілерде кездесетпейтін Құдай сізге үн берген. Осы бір берген дауысты өз деңгейінде пайдалана білу керек деп ойлаймын. Өйткені сен аудандық сахнада жүрсің, бір орында тоқтап қалмай ізденісіңді одан да ары қарай дамытқаның дұрыс қой деген ұсынысым бар. Рахмет. Бұндай ой-пікірменен біздің тәуелсіз сарапшыларымыз келіседі ме екен? Арай ханым, өткендегі аптадағыдай тағы да жылап отырсыз ба? Жүрегіңіз бе жетті ме? Жоқ. Жылап отырған жоқпын. Осы жолы төрешілермен келісеміз. Өйткені ешқандай үлесім болған жоқ. Киімнен де, мана атына паттан соқ, үшеуі үш жақта жүр. Ешқандай да жүрекке тимеді, жетпеді. Ән өз үлесім таба алмады. Өкінішті. Көп күтіп едік бұл баладан негізі. Бұл тәуелсіз сарапшыларымыздың ойы. Енді кезекте қазылар алқасы өздеріңіздің соңғы және де нақты шешімдеріңізді шығаратын уақыт келді. Жігер мырза, Данабек келесі кезеңімізге, яғни финалдық бәсекемізге өте ме, әлде өтпейді ме? Енді жаңа әртісіміз айтып кетті ғой да. Мен жоқ деймін. Жігер мырза жоқ жауабын берді. Әсел ханым. Данабек, бірінші кезеңде өте жақсы көріндің. Ерекше дауыс, баритон деп мен сондай қызыққам. Екінші кезеңде де төмен көріндің. Ойдан шыққан жоқсың. Бүгінде ойымнан шыға алмадың. Сондықтан жоқ деймін, өкініш көрей. Жас келең мырза. Данабек, сені бірінші турдан әзірленіп тыңдап көрішіміз ғой, сенің мүмкіндігіңді бәрінде. Сен жаңа Еркін мырза айтқанда шынында да сенің бір ерекше берілген мүмкіндігің бар, бірақ соны кішкене шын пайдаланбай жүрсің. Маған енді өкініштілеу болып тұр. Әрмен қарай ізден жаңағы тамаққа, мұрынға, сауылдан жалпы білесің ғой, көкірекпен былай шығу керек. Енді үлкен үміт күтемін сенен жалпы алдағы уақытта. Мен иә деймін. Жас келең мырза иә жауабын берді. Алина, сенің жауабың? Жоқ. Жаңа сайт арқылы көрермен көзайымы деген номинацияға мүмкін ілігіп кетерсің. Иә деймін. Ендеше мағанда бір мүмкіндік туып отқан шығар, мен де қазылар алқасының айтқан сөзіменен келісемін. Данабек, әлі талай белестерді бағындарарыңа біз сенімдіміз. Саған мың алғыс, келесі кездескенше. Қошемет, шабалақтарыңыз Данабек, Үмбетәлі.